Ал Қарағанды облысында былтырғы жылы адамдардың немқұрайлылығынан 148 өрт оқиғасы тіркелді. Ал 2016 жылы суға батқандардың саны 39 адамға дейін жеткен. Сорақысы сол, олардың 10-ы кәмелеттік жасқа толмаған балалар екен. Әбүйір болғанда қаза тапқандар тіркелген жоқ, бірақ құтқарушылар ең ірі өрттің 3789 гектар жерге дейін шарпығанын айтады. Сөздерінше, қайғылы оқиғалардың көбі адамдардың демалу кезінде өрт ережелерін дұрыс сақтамауынан болады. Тіпті тұрғындар қарапайым темек шегіп, оны өшіруді ұмытып кететін көрінеді. Көліктерінде отырып темекілерін өшірмей терезеден лақтырып жатады, кейін ол әрі өртке ұласады. Адамдар осындай қарапайым нәрселерді білу үшін түсіндірме жұмыстарында жүргіземіз, бірақ мұның пайдасы шамалы. Өрттің алдын алу мақсатында жергілікті атқарушы органдармен бірге төтеншеліктер тұрақты түрде рейд өткізеді. Ал 2016 жылы 151 өрттің 50% ғарыштық мониторинг арқылы анықталған. Сонда құтқарушылар 2016 жылдың 1-ші маусымы мен 30-ші тамыз аралығында 39 адамның суға батқанын мәлімдеді. Мерт болған 10 баланың 50% 14-тен 17 жасқа дейінгі жас жеткіншектер. Бізде Қарағанды облысы бойынша, яғни жаңағы суда құтқарылған адамдардың саны облыс бойынша 600-ге адам таман адам деп есептелініп отыр. Бірақ бұл жерде әрине көптеген кезде есепке де алынбай жатқан құтқару шаралары да болады бізде. Себебі кейде мынау үлкен демалыс күндері әсіресе жоқ дегенде әрбір су қоймасында 10-дан 30-ға дейінгі аралықта құтқару шаралары бізде атқарылып тұрады. Ол әрбір су қоймасында болып тұратын оқиға бізде. Қарағанды облысында 400-ге жуық су қоймалары мен 1000-нан асатын өзен бар екен. Мұнда арнайы жасақ қызметкерлері күні-түні кезекшілік атқарады. Бірақ техника мен құтқарушылардың жетіспейтінін төтенше жағдайлар қызметкерлері мойындап отыр. Сондықтан қауіпті аймақтарды қадағалау жұмыстарына білім саласы мен жергілікті атқарушы органдардың мамандары да жұмылдырылған. Ал шомылуға тыйым салынған су қоймаларына белгілер орнатылыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.